Махаббат жоқ дегенге сенбеймін. Оқушыңыздың жан сыры. Сырласу. Бір оқушыңыздың әлеуметтік желідегі мына бір жазбасын көріп, үлкен адамдарға ой салады екен деген шешімге келдім. Әсіресе жастарға керегі. Сондықтан оқушыңыздың жан сырын көшіріп, көрермен қауыммен бөлісуді жөн көрдім. Сол күнді көз алмай елестетсем, жан дүнием езіліп кеткендей болады. Аянның жасқа толы көздері еш уақытта ұмытылмас. Аяным менің. Сені қалай ұмытайын? Тек қолымда сотталып кетіп бара жатып маған қалдырған шағын хатын. Лаура жан. Сен мен жайлы еш қашан жаман ойлама. Мен болыске әдейі барған жоқпын. Бәрі де амалсыздан болған. Жарым жан әкемді емдетейін. Дәр дәрмеге әперейін деп ұрлыққа бардым. Өйткені одан басқа ақша табудың жолын таппадым. Енді міне, соның азабын тартып, әкемді тірдей өлтіріп, істі болып барамын. Бар жағдай осы. Мен жаңа айтылған басқа өсек аяңға сенбе. Аманшылық болса мен әлі ораламын. 3 жыл деген не? Тез ақ өтеді шығады. Шын сүйсен күт жаным. Ал тағдыр екеуміз қоспаса амал қанша. Онда сыртыңнан бақытты болуыңды тілеп өтермін. Қош бол жаным. Бар жоқ осы. Аяным менің. Сен қанша жыл отырсаң да сонша жыл күтемін. Оған менің шыдамым да, төзімім де жетеді. Деймін іштей өксіп. Аянға деген махаббатымды, оны күтетінімді айтсам, кейбір қыздарым таң қалады. Тіпті кейбірі, қойшы Лаура, күлкімді келтірмей. Аян сеннен 5 жасқа үлкен. Ол оралғанша қай заман? Келесі жылы мектеп бітіресің, студент боласың. Әлі саған мынау ұсқи жігіттер кездеседі. Қайтесің сен сол ұры түрімшігінді. Ол сенің тең емес. Ертен қарада тұр. Ол түрмеден қаны бұзылып келеді. Саған жігіт болып жарытпас. Осы бастан басқа жігіт тап. Гүлей тет деп жаным жаралайды. Соңғы кездері құрбыларымнан бөлініп саяқси берем. Көз алдымда я. Сабаққа түк қолқым жоқ. Кейде аянның үйіне барып, кәреке шешесіне көмектескім келеді. Амал не? Қыз баланың жолы жіңішке деген осы ғой. Батылым жетпейді. Әрі ауыл арасындағы өсектен де қорқамын. Сонда да аян маған жиі қайталайтын бір шумақ өлең жолы көкейіме оралады. Қыранның қанаты бар самғайтұғын, тұлпардың тұяғы бар талмайтұғын. Ал менде бір ғана үміт тек өзіңмен, мәңгілік арамызды жалғайтұғын. Осы өлең шумағын қайталай беремін. Аян, мен сені күтемін. Өйткені менің саған деген махаббатым ешқашан сөнбек емес. Тек үміт отын үзбегейсің. Ал қасымдағы дос қыздарымның махаббат жоқ дегеніне мүлдем сенбеймін. Махаббат бар. Мен оны дәлелдеймін дегім келеді. Сіздер не дейсіздер, құрметті көрермендер? Махаббат бар ма, әлде жоқ па? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.